Түркістан облысының полицейлері блогерімізді өзгелерді бопсалап келген қылмыстық топтың жолын кесті. 4 адамнан құралған топ өздерін журналист заңгеріміз деп таныстырып, Жетісай мен Мақтаарал аудандарында 6 ай бойы заңсыз жұмыс істеген, жергілікті тұрғындар мен кәсіпкерлерді бопсалап ақша талап еткен. Тергеу барысында анықталғандай, олардың 17 қылмысқа қатыстылығы анықталды. Тіпті олар өз қызметін заңды етіп көрсету үшін тұтынушылардың құқығын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес түрінде жалған қоғамдық ұйым құрған. Әрқайсына нақты рөлдер берілген. Сонымен қатар жалған куәліктер мен есім қаттар жасалған. Құрбандарын бейнетаспаға түсіріп, оны әлеуметтік желіде жариялаймыз деп қорқытып, ақша алып отырған. Нәтижесінде жәбірленушілерге келтірілген залалдың сомасы 2 миллион теңгеден астам. Қазіргі таңда сот өз үкімін шығарды. Бұл ұйымдасқан қылмыстық топ. Олардың ұйымдастырушысы 10 жылға сотталды. Ал осы ұйымдасқан қылмыстық топтың мүшелері 8 жылға сотталып кетті. Павлодар қаласында жеке тұрғын үйден өрт шықты. Қызыл жалын бір үйді ғана емес, көрші орналасқан баспанаға да зақым келтірді. Тілсіз жау барлығы 300 шаршы метр аумақты шарпыған. Өртті өшіруге қалалық төтенше жағдайлар департаментінің 24 қызметкері мен 6 техникасы жұмылдырылды. Өрттер кезінде сөндірілгенімен ескі баспанаға айтарлықтай қатты зақым келген. Абырой болғанда зардап шеккендер мен қайтыс болғандар жоқ. Қазір өрттің шығу себептері анықталуда. Орал қаласына қарасты Круглозерный ауылында ірі қараның тоққа ұрынған сәті әлеуметтік желілерге тараған еді. Бейне жазбада электр бағанасының арасында өткен сиырлардың әлденеден сүрініп жатқанын көруге болады. Аталған жайтқа қатысты түсінік берген әкімдік өкілдері бұл жерде жоғарғы кернеулі тоқтың жоқтығын және бұл жағдайдан ешкімнің зардап шекпегенін айтады. Іректің мамандары сол факті бойынша жедел арада шақыртылып, оны барып тексеріп қарады. Жоғары вольтты тоқ қысымы жоқ ол жерде. Ол электр бағанында қатты соққан желдің салдарынан осындай жағдай болды. Контакттың әлсіздігі, қатты шытырлаған дауыс, бұл электр мамандары видеоны алып қараған кезде жоғары кернеулі электрдің болмағанын, оның көлемі тек 0,4 киловольт болғанын айтып отыр. Сондықтан ол жерде видео қойылған, қолдан монтаждалып қойылған дыбыс болуы мүмкін. Алматы облысында заңсыз елік атқандар ұсталды. Табиғат қорғау полициясы браконьер жедел алдын алу іс-шарасы аясында табиғат қорғау органдарымен бірлесіп Сарқан таудан аумағында Нива маркалы автокөлігін тоқтатқан. Көлікте 38 жастағы жергілікті тұрғын болған. Тексеру барысында көліктің жүк салғышынан жаңа атылған еліктің денесі табылды. Сондай-ақ заңсыз аңшылықты кәсіп еткен браконьерден 2 аңшы мылтығы тәркіленді. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 337-бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде.